О, батыр. Атың кім? Николай. Николай? Иә. Ұлтың кім? Неміс. Неміс? Иә. Осы ауылдың баласысың ба? Иә. Қаншадасың, жасың қаншада? 14. Көкпар қалай болып отыр? Жақсы отыр. Жиі тартып тұрасыңдар ма осылай көкпар? Иә. Бүгін не себеп әлде жай? Бір баланың туған күні. Көкпар тартып жүргеніне біраз болды ма? 2 жылдай. Арға басын ба әлде қызығушылық па? Қоғам ғой. Әй, жарайсың. Кел бір фотосессия жасай жүрейік екеуміз. Жасайық. Жезгиек біздің жаққа қалай келдің? Жолымды Қайсы елмін деп айтасың? кесіп жанай бердің. Адамның көздерінде екі көзі.